Бүгін 1-ші Наурыз алғыс айту күні. Бұл елдегі тыныштық пен ынтымақтың, отандастарымыздың бір-біріне деген достығы мен ыстық ықыласын білдіреді. Қазақстанда 130-дан аса ұлт өкілі тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Бұл күн тек түрлі этнос өкілдерінің ғана емес, күллі қазақстандықтардың мейрамы. Мерекелік атмосфераны өз көзімен көріп, облыс халқымен тілдесіп қайтқан әріптесім Айолым Жүрсінқызы жалғастырады. Көктем шуағын шашып, айнала жаңара түскендей. Алғашқы күнінен ақ мереке басталды. 1-ші Наурыз алғыс айту күні. Сонымен қатар Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған датасы. Бұл күні ел аумағында 250-ден аса іс-шара өтеді. Алғаш болып қазақстандықтарды ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев құттықтады. Артынша ізгі тілектерлігін Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Марат Әзілханов жалғастырды. Барша қазақстандықтарды шын жүректен құттықтап, келе жылы Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдық мерейтойын атап өту үшін бір ауыздан атсалысуға шақырды. Бүгінгі күн Қазақстан халқы ассамблеясының күнімен саймасай келіп тұр. Бұның өзіндік мәні бар, мағынасы бар. Бекерден бекер олай емес деп санаймыз. Сондықтан барлықтарыңызды мен Қазақстан халқы ассамблеясының күнімен құттықтағым келеді. Аталған ауқымды шараның нәтижесі жыл соңында Қайырымдылық керуені республикалық форумын өткізу барысында жарияланады. Жақсы сөз жарымыз, жарым ырыс деген халқымыздың ғана сөзі бар. Бүгін алғыс айту күні аясында Қазақстан халқы ассамблеясының қайырымдылық керуені жобасын үйлестіретін жомарт орталығының ашылатынын хабарлаймыз. Осындай орталықтар барлық өңірлерде ашылады деп кәміл сенеміз. Елімізде 1-ші Наурыз алғыс айту күні 2016 жылдан бері тойланады. 2016 жылы 14-ші қаңтарда Қазақстан Республикасының президенті 1-ші Наурыз Қазақстан халқы ассамблеясының күнін алғыс айту күні деп нөмірі 173-ші жарлыққа қол қойған болатын. Алаңға жиналған халықтың көңілгей тамаша, барлығы жиналып мерекені тойлап жатыр. Этнос өкілдерін құттықтап, елімізге белгілі зергерлер отбасы Бектайыровтар да келіпті. Әулеттің отағасы Қоңыр Бектайыров көмісті серік етіп, зергерлікті бала кезінен бастаған. Атадан балаға мұра ретінде жалғасын тапқан өнерді балаларына үйретіпті. Мұрагерлері темірден, теріден, ағаштан түрлі бұйымдарды жасаса, жұбайы, қыздары мен келіндері киіз басады, қыш құяды. Бірінші алғыс айтамыз ата-бабаларымызға осыншама жерді қорғап бізге мирас еткен. Өзім туған ата-анама, осы мен Алматы облысының әкімшілігіне алғысымызды айтамыз. Халқыма, жұртыма осындай табысты болайық қазақ елі. Болашағымыз зор болсын, сол үшін алғыс айтамын. Ақпаратқа сүйенсек, Алматы облысында жалпы саны 105-тен аса этнос өкілдер тұрады. Мерекелік шараға түгелі жиналып, осы күнге ерекше дайындық жүргізіпті. Айтулы күнді асыға күткендерін айтып, барша қазақстандықтарға алғыстарын білдірді. Поздравляем всех казахстанцев с этим прекрасным праздником. Все национальности. Көктемнің алғаш күні рахмет сөзінен басталады. Қазақстан Республикасы тұратын этностардың ортақ тарихы, тағдыры, менталитетіне әсер етіп, ортақ құндылықтар мен мұраттарды қалыптастырған. Алғыс күні мәдени әртүрлі патриотизм мерекесіне айланды. Сондықтан бұл күннің басты мәні алғыс айту, тарихи жадты сақтау, ұрпақтар арасындағы байланысты нығайту және берік құндылық негізде халық бірлігін нығайту. Қазақстан халқы алғыс күнімен шын жүректен құттықтаймын. Хочу поздравить всех казахстанцев с Днем Благодарности, пожелать всем самого-самого наилучшего, дай Аллах всем здоровья, всех благ, чтобы у нас было мирное небо над головой. Арнайы жәрмеңкеден кейін мерекелік шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Алдымен Қазақтың ұлттық биін бишілері мың бұрала биледі. Кейін этнос өкілдері жалғастырды. Концертке жиналған халықтың қарасы қалың, ине шаншар орын жоқ. Қамқорлық пен өзара көмек елімізде достықтың бірегей атмосферасын қалыптастырды. Алматы облысы елімізде көптеген этнос өкілдері тығыз қоныстанған өңірдің бірі. Бүгінде аймақта 105 этнос өкілдері тату-тәтті өмір сүруде. Бүгінде азаматтарымыз егемен елімізді дамытуға, қастерлі қазақ жерінде бейбітшілікті, татулық пен келісімді нығайтуға өлшеусіз үлес қосуда. Бірлік пен жарасымды сыйластық сияқты қастерлі құндылықтар біздің еліміздің әрдайым айнымас темір қазығы болып қала береді. Сондықтан бұл күнді айрықша қайырымдылық акциялармен, мұқтаж жандар мен жақындарға қолдау көрсету арқылы атап өту маңызды.
Тағылымды шарада жыл бойы облыс өркендеуі үшін аянбай тер төккен сала мамандары марапатталды. Сондай-ақ ерлікпен көзге түскен қазіргі заманның батырлары да құр қол қалмады. Ал облыстық қоғамдық келісім және даму орталығы алғыс айту күніне орай арнайы конкурс ұйымдастырған болатын. Онда үздік деп танылған жеңімпаздар облыс әкімі орынбасарының атынан алғыс хат пен бағалы сыйлықтарға ие болды. Жалпы енді ең әуелі бүгінгі көктемнің алғашқы күні Наурыз мерекесімен барша қазақ елін шын жүректен құттықтаймын. Енді бүгінгі байқауға келетін болсақ, жалпы өзімнің мобилографиямен айналып жүргеніме 1,5 жылдай уақыт болды. Осы уақыт аралығында жаңа жинақталған кадрлардың арқасында бүгін өткізіліп жатқан байқауға жаңағы өзімнің бір туындымды жасаған болатынмын. Уақыт пен бабымыз қатар шауып, осы бір бәйгеде жаңа жүлделі орынға ие болып отырмыз. Өте қуаныштымын. Енді бұл әлі бастамасы ғана, болашақта бұйыртса одан да жақсы дүниелер шығарамыз деген сенімдемін. Жалпы облыс деңгейінде бұл дата 13 рет тойланып отыр. Шараға 26 қоғамдық бірлестік атсалысқан. Олардың қатарында аналар және ақсақалдар кеңесі де бар. Алдағы уақытқа жоспар көп. Бұл тек бастамасы дейді Елболсын Сәкенұлы. Жалпы енді биылғы алғыс айту күнінің символы ол тұмар мен құрт болып табылады. Бізде этномәдени орталықтар бүгін челлендж жасап, мектептерде, аудан көлемінде, қала көлемінде таратылып, челленджді жалғастырып жатырмыз. Барша отандастарды алғыс айту күнімен құттықтаймын. Алда үлкен-үлкен шаралар көп. Бұл шараның мақсаты этносаралық тұрақтылықты қамтамасыз ету, Қазақстанның бірлігін нығайту мақсатында ұйымдастырылып отыр. Алғыс айту күні күрделі заманды иық тіресе бірге еңсеріп, осындай қысқа мерзім ішінде тәуелсіз Қазақстанды құру жолында еңбек еткен барша еліміздің азаматтарының бір-біріне құрмет білдіретін күні. Өзара мейірім мен ынтымақтың, ізгілік пен құрметтің мейрамы құтты болсын. Аяулым Жүрсінқызы, Берік Ақтан, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Қонаев қаласынан.